көңіл-күйді көтерудің түрлі әдіс тәсілдері бар. Соның бірі мимика, яғни бет әлпетті қозғалту арқылы тілдесу, сезім білдіру, көңілдің күйін көрсету екен. Мимика көбінесе театр сахнасында көрсетіледі. Бет әлпетті қимылдату арқылы түрлі рөлдерді сомдап шығатын шебер актерлер де бар. Мимиканы біз күнделікті өмірде де көп қолданып жүреміз. Ашулансақ, қуансақ, бет жүзімізден бірден байқалып тұрады. Бірақ оны өзіміз байқай бермейміз. Қайырлы таң, құрметті көрермендер. Бүгінгі таңда ғаламтор арқылы түрлі әлеуметтік желілерде отырып, танысып, тілдесіп, достасып жатамыз. Тоқтай тұрш, Қуанхан. Ал егер осы ғаламтор арқылы сөйлесіп, үйреніп қалған достар қалай тілдеседі? Айдана, оны айтқаннан гөрі көрген қызығырақ. Сәлем. Сәлем. Қалайсың? Жақсы. Өзің? Жақсы. Мен саған кеше жазған, неге жауап бермедің? Мен кеше жалақы алып, дүкен аралап, киім алдым. Құтты болсын. Рахмет. Өзіңде не жаңалық? Мен түнге дейін жұмыста болдым. Түсінем, менде де болып тұрады. Менің ұсынысым не болды? Неге жауап бермейсің? Менде бір лифт ашылып қалыпты, соны толтыруға кеттім. Бүгін Динараның туған күні, барып қыдырып қайтпаймыз ба? Барсақ барайық. Онда кездескенше. Осылайша, достар, ғаламторда уақытыңызды босқа кетірмей, пайдалы мәліметтерді алуға тырысыңыз. Жалпы мимиканың пайдалы жақтары өте көп. Мәселен, жастар өзара бір-біріне деген көңілін мимика арқылы білдіріп жатады. Бет әлпетті қимылдату арқылы түрлі рөлдерді сомдаған майталман актерлер бізде де болған. Аға буын көрермен Қалибек Қуанышбаевты, Серке Қожамқұловтың рөлдерін тамаша екен әлі күнге дейін айтып жүр. Жүсіпбек Аймауытовтың «Ақ білек» романын оқыған жандар болса, естерінде шығар Әбен байдың «Жынды қара» деген жігіті бет жүзін құбылтып, жиылған топты қыран топан күлкіге көметіні бар емес пе? Ойын күлкі біздің халқымыздың өмірімен біте қайнасқан өнердің бірі. Әрдайым езулеріңізден күлкі кетпесін, күндеріңіз көңілді өтсін. Ал енді